Ассалому алейкум, ардақты ағайын. Ұлттық арна назарларыңызға 29-шы тамыз сәрсенбі ақпаратын ұсынады. Студияда Данияр Меңілбеков. Алдымен қысқаша шолып өтсек. Ұлт пен ұлтты ұйыстырған қазақ елінің символы. Бүгін елбасы Астанадағы бейбітшілік қабырғасы монументінің ашылуына қатысты. Ел сенген елдос жарақат алып қалды. Дегенмен дзюдошыларымыз жарап тұр. Бүгін бірнеше қола қоржынға түсті. Жаңа оқу жылында жаңалық көп. Дегенмен қордаланып қалған күрмеуде жетерлік. Білім саласындағы мәселелер қалай шешіледі? Енді осы және өзгеде ақпарат жөнінде толығырақ. Қазақстан конституциялық құрылым ісіндегі ынтымақтастық пен өзара тәжірибе алмасу мүмкіндігін жоғары бағалайды. Мемлекет басшысы бүгін конституция күніне арналған халықаралық конференцияға қатысушыларды қабылдау барысында осылай деді. Басқосуда Нұрсұлтан Назарбаев ата заңның тарихына тоқталып, төлқұжаттың ерекше тұстарын атап өтті. Сондай-ақ елбасы негізгі құжаттың жоғары заңдық күшін қамтамасыз ету барысында құқық үстемдігін орнықтыру саясатын мақсатты түрде жүргізіп отырғаны тоқталып, еліміздің әлемдік аренадағы жетістіктеріне назар аудартты. Ширек ғасырдан астам уақытта ел экономикасы 22%-ға өсіп, қазақстандықтардың тұрмыс сапасын жақсарттық. Жұртшылық өздерінің діни салтын еркін ұстанып, өз ана тілінде сөйлей алатын, сондай-ақ мәдениетін сақтайтын көп ұлтты және көп конфессиялы мемлекет құрдық, деді елбасы. Мұның барлығы басты құжаттың арқасында жеткен жетістік. Ал халықаралық сарапшылар Қазақстанға шақырған үшін Нұрсұлтан Назарбаевқа алғыс білдіріп, конституция күнін мерекелеу түрлі институттар арасындағы қатынастарды реттеудің берік негізі, әрі құқықтар мен бостандықтарды қорғаудың кепілі саналатын ең маңызды құжаттың мәні зор екенін айғақтайтын атап өтті. Традиционных религий, которые у нас проходят. Другого места нету для того, чтобы проводить. Как вы сами сейчас сказали? В 1995 году... 1995 жылғы көктемде бір топ заңгер ғалымдармен бірлесіп, бізге қандай конституция қабылдауға жеттігін талқыладық. Мен өзім еліміз үшін қолайлы ережелерді іздестіру мақсатымен Европаның, Америка мен Азияның 20 елінің конституцияларын жете зерттедім. Себебі біз басқа мемлекеттің конституциясын сол күйінде көшіріп алмаймыз. Осылайша 1995 жылғы желтоқсанда жалпы халықтық референдумда азаматтарымыздың басым көпшілігі қолдаған конституцияны қабылдадық. Бұл құжат бүгінде біздің өмірімізге арқау болып, мемлекетімізді қалыптастырып, тәуелсіздігімізді нығайтып отырған негізгі заңға айналды. Конституциямыз уақыт талабына сай үнемі реформаланып жетілдірілуде. Мәселен, өткен жылдың басында мен президенттің бірқатар өкілеттіктерін, парламент пен үкіметке олардың дербестігін әрі жауапкершілік аясын кеңейте отырып, қайта бөлу жөніндегі конституциялық реформаға бастамашы болдым. Конституция күнін мерекелеу азаматтардың, соның ішінде жастардың арасында конституциялық құндылықтарды дәріптеп, таратуға бағытталған тәрбиелік сипаттағы өркениет белгісі саналады. Сондай-ақ қоғамдық үйлесімділікті, тыныштық пен тұрақтылықты жүзеге асыру жолындағы ұмтылыстың бағыты дұрыс екенін көрсетеді. Бүгін ядролық сынақтарға қарсы халықаралық іс-қимыл күні. Қазақстан осы маңызды датаны белгілеуге бастамашы болды. Мемлекет басшысы бүгін Ақордада ядролық сынақтарға жалпыға бірдей тыйым салу туралы шарт ұйымы дайындық комиссиясының атқарушы хатшысын қабылдау барысында осылай деді. Нұрсұлтан Назарбаев Лассина Зербомен антиядролық бастамалар жайын талқылады. Мәртебелі мейман бұл кездесудің дәл осы күні өтуінің ерекше мәнін атап өтіп, өзі жетекшілік ететін ұйымның жер бетіндегі ядролық сынақтарға қарсы тұру және бейбітшілікті сақтау жолында көш жұмылдыра беретінін мәлімдеді. Все началось с того, что мы в этот день... Бәрі де 1991 жылғы 29-шы тамызда әлемдегі ең ірі ядролық сынақ алаңын жабылуынан басталған болатын. Содан кейін Невадада және басқа да полигондарда да сынақтар тоқтатылды. Біз ядролық қару-жарақтан бас тарттық және соның арқасында антиядролық қозғалыс көшбасшыларының қатарына қосылдық. Сіздер бізге жан-жақты қолдау көрсетіп отырасыздар. Осы үшін сізге алғыс айтамын. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев бүгін Астанада бейбітшілік қабырғасы монументінің салтанатты ашылуына қатысты. Аталған нысан Ақтөбе облысының Астананың 20 жылдығына арналған тартуы. Жобаға президенттің әлем 21-ші ғасыр антиядролық манифестінің идеясы негіз етіп алынған. Президенттің осы нысанның ашылуы бүгінге, яғни 29-шы тамыз, халықаралық ядролық сынақтарға қарсы әрекет ету күніне арнайы орайластырылған. Енді осы бейбітшілік қабырғасының салтанатты ашылу рәсіміне қатысып қайтқан тілшіміз Дулат Әбибуллаевтың бейнематериалын бірге көрейік.
Бейбітшілік қабырғасы еліміздің басты алаңындағы Қазақ елі монументінің маңында орналасқан. Сәулетшілердің идеясы бойынша ұлт пен ұлтты, халық пен халықты бөліп тұрған мынадай тасқамал қабырға, керісінше халықтарды біріктіретін жапырақ түріндегі шатырға жалғасады. Монументтің ұзындығы 111 метр, оның бойына әлемнің 52 тілінде бейбітшілік сөзі жазылған. Осыдан 27 жыл бұрын 29 тамыз күні Нұрсұлтан Назарбаевтың Семей ядролық сынақ алаңын жабу туралы жарлығы шықты. Осының негізінде бірнеше жылдан бері бұл күн Біріккен ұлттар ұйымының деңгейінде атом қаруына қарсы күн ретінде аталып өте бастады. Бейбітшілік қабырғасының дәл бүгін ашылуы да осы датамен байланысты. Президент жаңа монумент барша адамзатқа әлемді бейбітшілікке бастайық деген үндеу екенін айтты. Бұл Қазақстанға, қазаққа берген дүниежүзілік қауымдастығының үлкен бағасы деп санау керек. Біздің еліміз атом қаруына қарсы бүкіл елдердің көшбасшысы атағы бар. Оны біз орындап келе жатырмыз. Бұл монументтің символы дүниежүзіне біз адамзатқа жар саламыз. Атом қаруына қарсы күресу қажет деп. Келер ұрпаққа ұмытпаңдар деген осында үлгі қалдырамыз. Бейбітшілік қабырғасы темір мен табиғи тастан тұрғызылған, 1200 тонна мәрмәр тас пен қатты метал пайдаланылған. Монумент жобаларының ішінен үздігін таңдайтын байқауға сәулетшілердің 43 тобы қатысқан, оның 24-ті қазақстандық. Нәтижесінде бірнеше елдің сәулетшілерінен құралған ұжым үздік деп танылды. Менің командамда литвалықтар мен Кёльн қаласынан келген сәулетші және Мәскеуден келген әріптестерім бар. Қазақстан мен қырғызстандық мамандар да атсалысты. Монументке ядролық сынаққа қарсы барлық символиканы сыйғызуға тырыстық. Монумент тек ескерткіш ретінде ғана емес, функционалдық тұрғыдан да пайдалы. Жапырақ түріндегі жабындының астыңғы бөлігі ауданы 600 шаршы метрден асатын LED экранмен жабдықталған. Яғни бұл жерде мәдени ақпараттық шараларды да өткізуге болады. Астананың 20 жылдығына байланысты мемлекет басшысы барлық өңірлерге тапсырма берген болатын. Әрқайсысы өздерінің сыйлықтарын Астанаға тарту ету керек жөнінде. Енді сол тапсырмаға сәйкес бұл қабырғаның құрылысына 1 миллиард 800 миллион ақша жұмсадық. Бұл шығын Ақтөбе облысының аумағында жұмыс істейтін компаниялар мен кәсіпкерлердің есебінен жұмсалған. Яғни бейбітшілік қабырғасын салуға бюджет қаржысы бөлінген жоқ. Дулат Абибулаев, Қуаныш Абуев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Сондай-ақ мемлекет басшысы бүгін томотерапия және ядролық медицина орталығына барды. Елбасы жаңа ғимараттар алып, онкологиялық ауруларды нақты әрі жоғары сапалы сәуле беру арқылы емдеуге мүмкіндік беретін томотерапия HIHD құрылғысының жұмысымен танысты. Нұрсұлтан Назарбаев медициналық мекеменің қызметкерлерімен әңгімелесіп, онкологиялық ауруларға диагностика жасау, оларды емдеу барысында заманауи ғылыми әдістерді қолданудың маңыздылығын атап өтті. Сондай-ақ президентке медициналық құрал-жабдықтар мен препараттар шығаратын жаңа кәсіпорынның қызметі жөнінде ақпарат берілді. Айта кету керек, томотерапия және ядролық медицина орталығының арнаулы құрылғылары халықаралық стандарттарға сәйкес ем жасауға және оның сапасын оңтайландыруға, сондай-ақ алдағы уақытта өзге елдердегі онкологиялық ауруға шалдыққан пациенттерге медициналық көмек көрсетуге мүмкіндік береді. Азия ойындарында бүгін жерлестеріміз тағы 3 медаль жеңіп алды. Үшеуі де қола. Дзюдодан 48 келі салмақ дәрежесінде сынға түсіп жатқан Галбадрах Отгонцэцэг қытайлық Яо Сюньнен басым түссе, 66 келіде белдесетін Елдос Шумахановты 3-ші орынға қол жеткізді. Сондай-ақ велотректен жекелей есепте Артем Захаров Гонконг спортшысынан озып, үздік үштіктің қатарына енді. Ал дзюдодан 60 келіге дейінгі салмақта белдесетін Елдос Сметов жарақат алып жүлдесіз қалды. Дәрігерлер оң жақ қабырғасы сынған болуы мүмкін деп отыр. Медаль саны бойынша Қазақстан әзірге жалпы есепте 11-ші орында, біздің еншімізде 8 алтын, 9 күміс және 30 қола медаль бар. Биылғы жаңа оқу жылында жаңашылдықтар көп. Оларды бүгін білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев журналистерге тізіп айтып берді.
Атап айтқанда, биылдан бастап информатика пәні 3-ші сыныптан бастап оқытылады. Келесі жылы ол 1-ші және 2-ші сыныптарға да енгізілмек. Сондай-ақ, жаңа оқу жылында 5-ші, 6-ші, 7-ші сыныптар өлкетану пәнін қосымша оқитын болды. Мұғалімдердің жұмысы біршама жеңілдейтін көрінеді. Педагогтар толтыруға тиіс 5 құжат бекітілген. Олардан басқа жұмыстарға ұстаздар жегілмеуі тиіс. Министрге қойылған сұрақтың көпшілігі мектептердің аздығы, оларда орының жетіспейтіні туралы болды. Әсіресе бұл мәселе Астана мен Алматыға қатысты болып тұр. Сала басшысы бұл қалаларда мектептерге баланың сыймауын қалаға көшіп келушілердің тым көптігімен түсіндірді. Айталық, Елордаға бір жылда 80 мыңнан астам адам көшіп келген екен. Олардың 17 мыңы мектеп жасындағы балалар. Министрлік өткір тұрған бұл мәселені екі жолмен шешуді жоспарлап отыр. Бұл сайын 110-нан 150-ге қарай мектеп үкімет өзі республикалық бюджет есебінен салып отыр. Оны бәрін енді Астанада салсақ, Түркістанда кім салады, Шымкентте кім салады, Алматы қаласында бізде облыстар көп. Сонымен бар мектептерді бір жылдың ішінде салу, ол ешқандай бюджет шыдамайды. Оның екі шешімі бар. Ең біріншісі жеке меншік компанияларды тарту. Жан басына қаржыландыру механизмі неге Астана қаласынан бастап отырмыз сұраныс өте үлкен, жыл сайын көбейіп отыр. Жалпы биылғы оқу жылында еліміздегі 7024 мектепке 3 миллионнан астам оқушы барады. Оның 350 мыңы бірінші сынып оқушылары. 2015-17 жылдар аралығында 235 білім ордасын салу жоспарланыпты. Алайда ол меже асыра орындалып, ел бойынша 347 мектеп тұрғызылған. Ал биылдың өзінде 110 мектеп бой көтерген. Мектептердегі орын жетіспеушілігі мәселесі Атырауда да өткір тұр. Облыста тіпті 3 маусымдағы мектептер азаюдың орнына көбейіп барады екен. Биыл өңірде 118 мың бала мектепке барса, олардың 15 мыңнан астамы бірінші сынып оқушылары болады. Қазіргі уақытта Атырау облысында апаттық жағдайда тұрған 4 мектеп бар. Бүгінде солардың 3-і жабылып, оқушылары басқа мектептерге ауыстырылды. Білім ошақтарының тапшылығын жою үшін өңірде жылдың соңына дейін 5 мектеп пайдалануға беріледі деп отыр. Бұл саладағы тағы бір күрмеулі мәселе орыс тілінде оқытатын мектептердегі кадр тапшылығы. Соңғы мәліметтер бойынша оларда 381 мұғалім жетіспейді. Қазіргі таңда Досмұхамед атындағы мемлекеттік университетке орыс топтарында бала жоқ, оқытқан студенттер жоқ. Әрине, олардың болмауы бізге болашақта кадр проблемасын шешпейді. Сондықтан да біздерде Ақтөбе облысына, Батыс Қазақстан облысына барып биылғы жылы кадрларды алдық облысқа. Сонымен бірге облыстан әкімдіктен арнайы грант бөлді. Теміртаудағы балабақшалардың бірінде тәрбиешінің 1,5 жасар сәбиді тұншықтырғанын көрген адамның жанын түршіктіргені рас. Осы орайда зәбір көрген бүлдіршіннің ата-анасы балабақша қызметкерінің үстінен қозғалған қылмыстық істің бабымен келіспейді. Олар күдікті тәрбиешіге барынша қатаң жаза қолданылуы тиіс дейді. Сондай-ақ, сұмдық жағдайды жайбарақат ұялы телефона түсіріп тұрған екінші тәрбиешіні де, сондай-ақ, балабақшаның басшылығын да жауапқа тартуды талап етіп отыр. Толығырақ тілшіміз Руслан Нұрланұлы баяндасын. Қолындаған дауысы шығып, шырылдаған нананы көрпемен тұншықтырған тәрбиешінің ісі қоғамда кешелі бері қызу талқыланып, жұрттың наразылығын тудырды. Көпшілікте баланың ата-анасы да кінәлілер барынша қатаң жазалансын деп отыр. Тәрбиешінің үстінен кәмелетке толмаған адамды тәрбиелеу жөніндегі міндеттерді орындамаған үшін деген бап бойынша ғана іс қозғалған. Егер бұл заң бабы бойынша істі қарап жазаласа, онда тәрбиеші тек айыппұл төлейді, немесе қоғамдық жұмысқа тартылады екен. Бірақ бұл баланың психологиясына тиген зиянды, бізге келтірген моральдық шығынды ескерсек, тым жеңіл жаза болады. Сондықтан кінәлі тәрбиешіні, бейне жазбаны түсірген адамды балабақша ұжымын тиісті қатаң жазаға тартуын талап етемін. Бәлкім балабақшада болған бұл жағдай беймәлім күйде қалар ма еді? Екінші тәрбиеші ұялы телефонына түсірген бейне жазба арада 3 ай өткенде ғана әлеуметтік желіге тарап кетіп, елдің жағасын ұстатты. Бейне жазбаны екінші тәрбиеші мамыр айында түсірген. Екі тәрбиеші де бізден жұмыстан шығып кеткен болатын. Осыдан тура 1,5 ай бұрын маған WhatsApp арқылы SMS хабарлама келді. Онда сіздің балабақшаға қатысты шулы дәлелім бар деп жазылған. Мен тиісті органдарға хабарласыңыз деп жауап қаттым. Міне, көрмейсіз бе, бұл сол бейне жазба болып шықты. Оны әлеуметтік желіге салған екінші тәрбиеші.
Дәл осы жайт мектепке дейінгі мекемелердегі онсыда ушығып тұрған жағдайдың бетін ашты. Мәселен, биыл ғана Астанадағы балабақшалардың бірінде тәрбиеші балаға қол көтеріп, басы дауға қалды. Ал екі апта бұрын Павлодарда ұлын қорғаштап, біреудің баласын төмпештеген мекеме қызметкерінің қатыгездігі елді дүрліктірді. Тәрбиешіден зәбір көрген Нана қазір басқа балабақшаға барып жүр. Бұл оқиғадан кейін балабақшаға келетін елу бүлдіршіннің ата-анасының да тынышы кеткен. Барлығы да мектепке дейінгі тәрбие беру мекемелеріне қатысты заң мен тәртіптің күшейгенін талап етеді. Әсіресе мына сияқты жекеменшік балабақшалар қатаң бақылауға алынса дейді. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбетұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Еліміз бойынша биыл 15 мың балаға көмек көрсетілді. Нұр Отан партиясы балаларды мектепке даярлайық акциясы аясында көп балалы, тұрмысы қоңыр төбел отбасылардың балаларына қайырымдылық көрсетуде. Тек қана бас қалаларда емес, еліміздегі шалғай елді мекендерде де бұл шарапатты шара жалғасып жатыр. Мәулен Әшімбаев елордадағы балалар үйінде барды. Қоғамда қайырымдылық мәдениетін қалыптастыру баршамыздың алдымызда тұрған үлкен мақсаттардың бірі деді. Сахар. Мектепке дайынсың ба? Я дайынмын. Формам бар, бірақ сумкам ескі. Сабақ нешеге оқисың? Үшке. Үшке? Неге беске емес? Сол. Захар 3 жасынан бері балалар үйінде тәрбиеленіп жатыр. Мектепке дайын тек сөмке сатып алуға үлгермепті. Өйткені лагерде демалған. Бүгін нұротандықтар Захарға және оның достарына мектепке қажетті құрал жабдықтар мен бағалы сыйлықтарды табыс етті. Әрине, олар үшін ең құндысы ол аялы алақан мен қамқорлық. Бақыт деген сенің бала күндерің. Құрсағын жарып шыққан сәбиді өз ата-анасы өзектен тепкен балаларды мемлекет ешқашан ұмытқан емес, ұмытпайды. Биылдан Нұр Отанның 1700 бастауыш партия ұйымы белсенділік танытты. Оқушыларға жылылық сыйлады. Тек соңғы уақытта 2000-нан астам қайырымдылық шарасы ұйымдастырылды. Бүгінгі күні бүкіл Қазақстан бойынша 15 мыңнан астам балаға нақты көмек көрсетілді. Енді бүкіл Қазақстан бойынша осы акция жүріп жатыр. Биыл енді осы акция бір жаңа деңгейде жүзеге асырылды деп айтуға толық негіз бар. Жалпы енді біздің қоғамымызда қайырымдылық мәдениетін қалыптастыру бұл енді үлкен мақсаттардың бірі. Осы бағытта партия нақты жұмыстарды жүзеге асыруда. Енді үлкен іс-шара елбасымыздың партия төрағасының тапсырмасымен жүзеге асырылып жатыр. Партия төрағасының бірінші орынбасары Астана қаласындағы балалар үйінің тәрбиеленушілерімен кездесті. Келе жатқан оқу жылымен құттықтады. Балалар үйі қазір инновацияның игілігін көріп отыр. Соңғы 10 айда жаңа жүйе енгізілген. Мұнда робот техникасы бағдарламалау негіздерін үйретеді. STEM зертханасы мен IT сыныпта ашылған. 10 ай бұрын балалар үйін трансформациялауды бастадық, аудит жүргіздік. Нәтижесінде 86 миллион теңге үнемделді. Енді бұл қаражат балалардың жағдайын жақсартуға бағытталады. Балалар үйі баланың өз үйі болмаса да, тұрып жатқан мекені осы. Жалпы мұнда 90 бала тәрбиеленуде. Олардың барлығы да талантты, талапты, еңбекқор, армандары асқақ. Паша, вы с кем познакомились? Дүкенші. Дүкенші? Ғарышкер. Аспашы. Ұтуы құсан сабақ бүгіні кенсі айтанат. Сіздеге зайын сүйектен, айтайық достық сүйекпен. Айқасан сатты зой болсын, сапай айын оң болсын. Жылы жүрек жомарт қол. Азаматтық қоғам өкілдері, кәсіпкерлер, белсенділер бұл іске араласуы тиіс дейді партия өкілдері. Өйткені әр баланың қуанышты нұрлы жүзінен бақытты балалық шақтың бейнесі көрінуі қажет. Ал Захар енді жаңа сөмкесін иығына асып сабақты асыға күтіп жүр. Индира Бегайдар, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Уақып корпоративтік қоры мен зекет қоры Қызылордада қайырымдылық акциясын өткізді. Мүмкіндігі шектеулі және тұрмысы төмен отбасының балаларына мектепке қажетті құрал жабдықтарға толы сөмкелер сыйлады. Ерланның жасы 8-де, ол отбасындағы 5 баланың бірі, ата-анасы жұмыссыз. Сондықтан бұл жанияға балалардың бәріне бірде мектепке қажетті құрал жабдықталу қиын. Көп балалы отбасына қол ұшын созған қайырымдылық қоры Ерланға дәптер, қаламға толы сөмкені сыйға тартты. Сабақты 5-пен оқиым. Ағалар маған сумка сыйлады. Өте ұнады. Болашақта елме қызмет етем. Бүгін Хадиша да әдемі сөмке алды, өте қуанышты. Оқып білім алуған тасы зор балақайға бұл ерекше сый болды. Сөмке алдым, қояны бар. Оның ішінде
Құражаттар бар, қырындаш, дептер, шушқы. Бұған дейін Ақмешіт Сырдария мешіті 500 оқушыға қажетті сөмке мен құрал жабдықты аз қамтылған отбасының балаларын үлестірді. Сол сауапты істі уақып және зекет қорлар жалғастырды. Олар 200 балаға сыйлық таратты. Уақып қоры қазір жалпы республика бойынша осындай қайырымды акцияларын көптеп жүргізеді. Оның ішінде осы Қызылорда облысы бойынша 8 имамның жалақысын көтеріп отыр. Жалпы ол республика бойынша 500-дің үстінде имамның жалақысын төлейді. Облыс бойынша 10 мыңға жоқ бала көмекке зәру, ал бүгінгі қайырымдылық шарасы аясында сыйлық алған балалар мәз-мәйрам. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Хабарымыз жалғастырамыз. Қазақстанның киелі жерлерінің географиясы тізіміне Жамбыл облысынан 35 тарихи мәдени нысан енді. Оның 8-і жалпы ұлттық болып саналса, 27-сі өңірлік деңгейдегі тарихи мұралар. Енді бұл ескерткіштердің электрондық картасы жасалмақ. Тың жоба рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған ғылыми тәжірибелік конференцияда жұртшылыққа таныстырылды. Жаңа жоба қараша айынан бастап іске қосылмақ. Бұл жұмыстарға белгілі тарихшы, этнограф, өлкетанушы ғалымдар тартылған. Олар киелі орындардың аумағын, хронологиялық тізімін, сызбалары мен архивтік құжаттарын, аңыз әңгімелерді жинақтап, цифрлық нұсқасын әзірлейді. Сонымен қатар, киелі орындар туралы ақпарат алуды ыңғайлы ету мақсатында арнайы сайт жасалып, үш тілде кітап альбом шығарылады. Халыққа кеңінен таныстыру, өйткені бізде бұл жобада басты бұл ескерткіштер ғана емес, ең адам, бұл ең біз рухани құндылық, осыған көбірек көңіл бөлейік көп деген әлгіндегі халықтың арасындағы дәстүріне өзімізде жүрген объектілерді қарастырып, талқылап, қосып жатырмыз. Қосымша ғалымдарымыз тауып атқан, археологтарымыз тауып жатқан, ұмытып кеткен киелі жерлеріміз анықтап жатыр. Қызылордада ертең ел болып атап өткелі жатқан Қазақстан Республикасының Конституциясы күніне орай салтанатты шара өтті. Осыдан 23 жыл бұрын бүкіл халықтық референдум негізінде қабылданған еліміздің басты құжаты бүгінде тәуелсіздігіміздің тірегіне, ел дамуының қайнар көзіне айналды. Тарихиде тағдырлы шешім қабылдап, жасампаз жаңа дәуірге қадам басқан айтулы күнді облыстың барлық аудандары атап өтуде. Соның ең ауқымдысы Нартай Бекежанов атындағы Қазақ музыкалық драма театрында болған салтанатты жиын. Аймақтың зиялы қауымы, қарулы күштер құрылымдары мен жалынды жастар қатысқан шарада мемлекеттік мерекенің маңызы дәріптелді. Конституцияның ел мен қоғамның дамуындағы жаңа әрбір қазақстандықтың өміріндегі рөлі айшықталды. Конституция қағаз жүзінде құжат емес, елдің, халықтың, әрбір азаматтың өмір сүру ережесі. Біз ортақ тарихи тарих тағдыр біріктірген Қазақстан халқы деп басталатын негізгі заңымыздың бойына еліміздің ең басты құндылықтарын түгел сыйғыза білдік. Конституцияның қабылдануын бір ауыздан қолдаған қазақ елі жарқын келешектің негізін қалады. Сондықтан конституцияға құрметпен қарау, оның талаптарын орындау әр азаматтың парызы. Қазақстан Республикасының конституциясы өз еліміздің ең бір заңды құжаты болып табылады. Және де бұл заңды құжатты бетке ұстау әр азаматтың міндеті. Біз өскелең ұрпақ осы ата заңымызды бетке ала отырып, Қазақстанымыздың өркендеуіне атсалысамыз. Ел дамуының темірқазығы саналатын іргелі құжат өзінің өміршеңдігін дәлелдеді. Жарқын істердің қайнар бастауы болды. Алдағы уақытта да жаңа дәуірдегі Қазақстанның қуатты мемлекетке айналуына кепіл болатынына сенім мол. Конституция күніне арналған шаралар сыр елінде әлі де жалғасады. Оңғар Алпысбайұлы, Ақерке Берікбекқызы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қызылордадан. Ақын, сазгер, сегіз серінің шекпені мұражайға табысталды. Әншінің 200 жылдығы қарсаңында оның ұрпақтары 2 ғасырлық тарихы бар шекпенді. Ақынның туған жері солтүстік Қазақстан облысына арнайы апарды. Қазақ даласына сегіз сері деп танылған тарихи тұлғаның шын есімі Мұхаммед Ханафия Бахрамұлы. Осы кезге дейін шығармашылығы аз зерттелген тұлғаны кейбіреулер жоққа шығарғанымен оның негізсіз екені дәлелденді. Баспа беттерінде сазгер жайлы құнды деректер көптеп жарияланды. Қазақ өнерінде өзінің қолтаңбасын қалдырған тарихи тұлғаның киімін осы күнге дейін сақтап, ұрпақтарына табыстаған қарағандылық Есімбек Мұханжаров пен Бақытжамал Әжібековаға облыс әкімі құрмет көрсетті. Үлкен жеңгем осы ескі жәдігерлерді көздерінің қарашығындай сақтап,
бізге тапсырды ғой, мұны байқаңдар. Көрінген жерде жатып қалмасын, аяқ астында қалмасын, балалар отырмасын деп. Осы шапанның енді көрінген жерде қалмайтынына сеніп, осы музейге ашылды деген музейге тапсырып отырмын. Қазақстан телерадио корпорациясы жаңа маусымын бастауға дайын. Биылда ұлттық арнаның өз көрермендеріне ұсынар тың дүниелері жетерлік. Оның ішінде танымдық әрі тағылымдық халықаралық мега жобалары да бар. Жалпы сапалы телевизиялық өнім ұсыну, көрерменнің сұранысына сай отандық телехикаялар түсіру мен бірегей жобалар әзірлеуде телеарнаның өзіндік қолтаңбасы бар. Жаңа маусымда көзі қарақты көрермен қандай қызықты бағдарламаларды тамашалайды. Дәл қазір жаңа маусымда көрерменге ұсынылатын тележобаларды таныстыру шарасы өтіп жатыр. Осы жиыннан әріптесім Шерхан Жамбылұлы тікелей байланысқа шығады. Иә, Шерхан, назарымыз сізде. Е, рахмет, студия. Биылғы жаңа маусымның таныстырылымына байланысты өткен салтанатты шара дәл қазір аяқталды. Биыл арналарымыз көрермендерін түрлі бағыттағы жобалармен қуантпақ. Жаңа маусымда аталған биік көрермендердігі тың жобалар көптеп ұсынылмақ. Оның ішінде деректі фильмдер мен телехикаялар бар. Биылғы маусымның ұраны әр отбасы төрінде ұлттық арна. Жаңа маусымның жаңалықтарын бөлісу үшін қоғам қайраткерлері, өнер жанашырлары, ел ағалары жиылды. Былтырғы маусымның жаңалығы ребрендинг болса, биыл корпорациямыздың арналарындағы барлық бағдарламалар латын қарпімен жазылады. Сондай-ақ биыл еліміздің басты спорттық арнасы Қазспорт арнасына 5 жыл толады. Осы уақыт аралығында Қазспорт арнасы үлкен спорттық додалардан тікелей трансляциялар жасап келді. Бұл үрдіс әрі қарай жалғаспақ. Биыл күзде болатын дзюдо, күрес, бокстан әлем чемпионаттарынан тікелей трансляциялары болады. Сонда футболдан Чемпиондар Лигасы мен Еуропа Лигасының тікелей көрсетілімдері көрермендерге футбол жанкүйерлерін қуантпақ. Сондай-ақ биылғы күзде Қазақстан арнасы отандық өнімдерге ерекше қолдау көрсетпек. 16 телехикая көрсетіледі. Ұлттық арна халық тағылымдары мен тарихи жәдігерлерімізді кеңінен насихаттауда сапалы дүниелер жасауды жалғастырады. Ал корпорацияның басты жаңалығы астарлы қалжың алаңы тамаша ТВ арнасының ашылуы. Бұл арнада ән де, әзіл де, бәрі де болады. Ұлттық арнаның өзге де жаңалықтарымен бірер күндерден кейін өздеріңізде куә боласыздар. Неше әр отбасы төрінде ұлттық арна қосулы болсын. Студия. Рахмет, әріптес. Бізбен тікелей байланыста болған тілшіміз Шерхан Жамбылұлы. Қадірменді көрермен, жаңа маусымда да жағымды жаңалығы мол ұлттық телеарнамен бірге болыңыздар дей отырып, бүгінше қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.